Құрамда аудандағы мектепке дейінгі ұйымдарда инклюзивті білім беруге ерекше көңіл бөлінеді. Мәселен, аудан орталығындағы нөмірі 5-ші Ақбота балабақшасында түзеу тобы жұмыс істейді. Мұнда арнайы жабдықталған бөлмелер бар, ал бүлдіршіндерге білігі жоғары мамандар тәлім береді. Ақбота балабақшасы балаларды оқытып, тәлім беруде Құрамтаудағы артықшылықтарға ие бірден бір мектепке дейінгі ұйым. Қажетті құрал жабдықпен қамтамасыз етілген. Арнайы түзеу тобы жұмыс істейді. Онда 12 бала оқиды. Мекемеде түрлі кабинеттер бар. Олардың көбі осында қызмет ететін азаматтардың күшімен жабдықталған. Кабинеттерді жабдықтау барысында өзіміз жұмыстанып жатырмыз. Мысалы, медбике кабинетін біздер қазір таңда балалармен жұмыс істеуге психолог кабинетіне ауыстырдық. Бұл жерде психолог, логопед, эффектологтар балалармен жеке-жеке жұмыстанады. Сонымен қатар мына музыка залында балалар костюм кабинеттерін аштық. Бұл жерде барлығы өзіміз тігіп, балаларға сонымен толық жабдықтап қойдық. Балалар солармен ертегілер сомдайды, ертеңгіліктерге сол костюмдерін киеді, ойнайды. Ән күй айтқанда да сол костюмдерді киіп, барлығы сонымен жабдықталған. Музыка кабинетінде мұғалімдер балалармен бірге түрлі концерттік бағдарламалар дайындайды. Бұдан басқа бассейн, сенсорлы бөлме, логопед және психолог кабинеті бар. Жаттығу залы мен фитнес бөлмесі де қолданыста. Балабақшада киіз үй түрінде даярланған 7 ойыншық бөлмесі жұмыс істейді. Мектепке дейінгі ұйымды дамыту жұмыстары мұнымен тоқтап қалмайды. Балабақша балапан бағдарламасы аясында 2011 жылы шілде айында ашылды. 11 топқа арналған. Сыйымдылығы 275 бала. Қазіргі таңда 275 бала отыр. Осыған дейінгі 10 жылда 300-дің үстінде балалар қамтылды. Ауданда мүмкіндігі шектеулі балалардың жайы басты назарда. Білім беру ұйым бойынша 8,5 бала білім мен тәрбие алып жатса, бүгінгі таңда 18 балабақшада 2,5 мыңдай бала тәрбиеленіп білім алып жатыр. Қала балабақшасы бойынша ерекше топтар ашылып жатыр, арнайы топтар. Ол топтар мына тиісті мамандармен балалардың денсаулығын нығайту мақсатында жұмыс жасалып жатыр. Мысалы үшін міне қазіргі осы 5-ші Ақбота бөбекжай балабақшасында нелердің ішінде емес, оқу бөлмелерінің ішінде емес, сонымен қатар даласында да балалардың денсаулығын нығайту мақсатында көптеген жағдайлар жасалып жатыр. Сонымен қатар басқа да балабақшаларда жасалынатын болады. Нөмір 4-ші Хамтау орта мектебі бар, бізде ірі мектеп, 1,5 балалық. Сол жерде де арнайы кабинет ашылған. Құрамтау ауданының даму қарқыны жоғары, сондықтан мұнда көшіп келуші отбасылар саны күннен күнге артып келеді. Ал бұл мектепке дейінгі мекемелерде орын санын көбейтуді талап етеді. Жазық мектепте, жазық бекетінде мына Самара Шымкент республикалық маңызы бар жол бойындағы орналасқан негізгі мектеп, бастауыш мектепте бізде құрылыс қажет етіліп тұр, 50 орындық мектеп қажет. Ал балабақшаның ішінде, балабақшаға келетін болсақ, ол жерде қалан бойынша бір балабақша қажеттілігі бар. Сонымен қатар ірі Көктау елді мекенінде 75 орындық қажет етіледі және Ақжар ірі елді мекенінде 100 орындық балабақша қажеттілігі бар болып отыр. Ол әрине білім бөлімінің жоспарында бар, бізде алдағы уақытта осы мақсатта балабақша мен мектептер ашу мақсатында жұмыстанатын боламыз. Айта өтейік, ауданда 18 балабақша бар, оның 4-еуі жеке меншік, ал аудандағы мектеп жасына дейінгі балалар саны 2,5 мыңға жуықтайды. Назерке Өтеген, Самат Қалекенов, Ақтөбе телеарнасы.